Бүгін үкіметтің селекторлық мәжілісі өтті. Онда негізінен екі мәселеге мән берілді. Бірі білім саласына қатысты болса, екіншісі әкімдердің елге есеп беруінің нәтижесі бойынша. Облыста биыл 6 мектеп күрделі жөнделуге тиіс еді. Оған 2,1 миллиард қаржы бөлінді. Алайда үш мектептің жаңа оқу жылына оқушыларға есік ашпау қаупі бар. Үкіметте білім саласына қатысты біраз жайт ортаға салынды. Премьер-министр жайлы мектеп ұлттық жобасын пысықтау бойынша барлық шараларды іске асыруға маңыз берді. Оқу ағарту министрлігіне мәдениет және спорт министрлігімен өңір әкімдіктерімен бірлесіп ауылдық жерлерде балаларды қосымша біліммен қамтуды ұлғайту тапсырылды. Бәрін айтта бірін айт, 1 қыркүйекте біздің облыстың 3 мектебі оқушылар үшін есік ашпау қаупі бар. Жаңа оқу жылына аяқталмау қаупі бар. Ол Қармақшы ауданындағы нөмірі 28 мектеп, нөмірі 85 мектеп, Жаңақорған ауданындағы 55 мектеп. Басқа мектептерге жаңағы 1 қыркүйек оқу жылы басталған кезде ауыстыру мәселесін біз қарадық. Көрші ауылға барып қатынау оқу не масқара ол? Жолда бір нәрсе болса еді не болады ол? Өкінші ешқашан кетпейді ол. Бәрін жауап бересіздер ол үшін. Неге мерзімді 1 қыркүйекке дейін деп қойылмаған? Солай деп қойылған, мерзім келісімшартқа солай отырғызылған. Екі айдайын өткені қалмайтын уақыт болған. Енді қаражат жылдың басында келді. Осыны ұйымдастырып білім басқармасы, мемлекеттік сатып алу басқармасымен бірге, аудан әкімдерімен бірге барлығын ойластырып, конкурстарын ерте бастан өткізіп қойып, кеше оқу жылы аяқталысымен июнь айында бастап кеткенде июнь, июль, август бітіруге болатын еді ғой. Қаражат жылдың басында бөлінген, түсініктеме берген тарап конкурсын кешеткен, ал мердігердің мектептен басқа да мың сан объектісі барын алға тартты. Ал балалар тағдырына, елдің ертеңіне қол сермей салуға мүмкіндік берген кім? Уақытылы өткізілмейді конкурстар, заявка бермейді. Кешегіде июльдің аяғында өткізіледі, әрине содан кейін желтоқсанға дейін барады. Мердігерлерге мүмкіндік береміз біз, асықпай желтоқсанға дейін жүруге. Ал соның мерзімін қойсақ 1 қыркүйекте. Күндіздің жұмыс істеп соны бітіретін еді ғой. Өзіміз қолда бар мүмкіндіктерді пайдаланбаймыз да, басқалардың ыңғайына қарай жұмыс істейміз. Оның зардабын ертең халық шегеді сосын. Мердігер мекемені шақырып, күндіздің жұмыс жасатыңыздар, 42 айына дейін бітіруге жұмыс жасау керек. Асып кетсе, ар жағында 15 жыл. Бірақ сапасына ешқандай кедергі болмау керек. Тез істетіп кеп, жаңа асығыс жасап, ертең сапасы нашар болып жүрмесін. Сапа бірінші кезекте. Басы ашық сұрақ баршылық білім саласында. Ол арнайы тоқталуды қажет етеді. Осы сенбіде үштаған ақпараттық сараптамақ бағдарламасында ол турасында арнайы репортаж әзірленбек. Айтпақшы, жиында әкімдердің есеп беру қорытындысы талданды. Кей әкім қаралар әлі күнге дейін халықпен ашық пікірлесуге дайын еместігі байқалады. Оның дәлелі ретінде жоспарланған уақытта халықпен кездесудің өтпей қалуы, не болмаса сыйымдылығы аз орындарға ұйымдастырылуын алға тартуға болады. Ашықтық керек. Облыс басшысы осы ретте бірқатар әкімдерді сынға алды. Айнұр Тұңғышбаева, Талғат Әлменов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарна.